Ал, құрметті достар, пойызға отырдық. Дәмегүл апамызбен жолаушымыз. Қостанайға кетіп жатырмыз Астанадан. Той қай заман, ағайын! Мына қара, біздің плацкарт мынау. Ту, шіріп ұйықтайтын болдық қой, шіріп. Дымымызға кәдімгідей ұйқының, кәдімгідей үкіметтен бөлген ұйқыны игереміз бүгін, бұйыртса. Ақжол апа. Иә. Апам Рудныйға кетіп жатыр, қонаққа кетіп жатса ау деймін де. Құда жолыға барады. Мә, ана. Нағашымның қызы қайтқан еді, соның қырқына барады. А, құда. Құда, құда. Құда жолы дедіңіз ба? Асқа, асқа. А, ас па? Құда жолы деп айтамыз өзі. Қырқы, қырқы, ас. Құдай жолы ол. Құдай жолы. А, құдай жолы ма? Қабыл болсын, апа. Нағашымның қызы Ниетіңіз. қайтқан еді, соның кезінде бара алмадық. Құдалық болар деп ойлап қалдық. Ақжол, бір әр адам өзінің жұмысы бар, жолға кетіп бара жатыр. Өмірдің өзі жол, қарағым. Қасымызда жатқан көрші апаның қолбағын көріп таң қалдым мен. Баяғыда біздер киетін едік осындай қолбақты. Қарашы, кәдімгі өзі тоқыған екен. Ә, күшті. Я похудела. Апа, қолбағыңызды алыңыз ма? Ей, бер, Әділет. Күшті екен, апа, жып жылы.